record a lesson. Record a lesson. So I just can share with this one in the future. So саламатсыздар ма, қалдарыңыз қалай? Жақсы, өзіңіз қалайсыз? Жақсы, барлықтарыңызда барлығы жақсы ма? Саламатсыз ба? Иә. Жоқ, жақсы емес деп. Десең, иә. Так, мен түрінде көрініп тұр, мен экранда көрінген болса, өте жақсы. Так, получается, біз өткен сабақта не жасаған едік? Сөйлемдерді құрастыру туралы болған. Сіздерге примерно Қызат сұрайыншы. Иә? Экран сіздерге демонстрациядай ортасы қап-қара болып тұр ма? Төрт бұрышты, серый. Иә. Көрініп солай шығып тұр. А енді кетті біреу. Ал біреуі қайтадан қалып қойды. Өйткені мына жерде тура осы жерде не тұрады? Қалай түсіндірсем екен? Мен бүйте аламын. Ой, бұл просто давайте бүйте салайын онда. Жақсы ма? Бүйте салайын. И просто так бүйте салайын, кеттік. Так, все. Енді жақсы ғой, иә? Жоқ, бәрі бізде серый болып. Жоқ, енді кетті. Енді жақсы. Ой. Жоқ, қайтадан шығып кетті. Все, алдамасаңыз әлі тұр ғой. Все. Қазір ғана базар. Енді нормально? Все. Окей, good. Онда өткен сабақтағы нәрселерді ескертіп бір түсіріп алайық. Өткен сабақта біз не үйреніп едік? Өткен сабақта біз айттық, что ағылшын тілінде сөйлемдерді құрастыру кезінде бізге қандай нелер керек екен, иә? Таблицалар керек екен, сол туралы кішкене есімізге түсірейік. Осы жағдаймен біз сөйлемдерді құрастырып жатырмыз. Бұл сөйлемде, бұл жаңағы неге таблицаға любой сөйлемнің несі кіреді? Любой сөйлемнің қалай айтсам екен структурасы кіреді. Даже сіздер ертең күшті IELTS-қа да дайындалсаңыздар да осы структурамен жазатын боласыздар. Өйткені бұл сондай тілдің құрылымы. Одан кейін біз осы шақта, одан кейін өткен шақта және келер шақта сөйлемдерді құрастырғанбыз. Одан кейін осы ненің соңында бүкіл мастер-класстың соңында мен сіздерге бір не жіберем, PDF жіберем, примерно бір 10 беттей болады. Тек қана спикинг жасау үшін, бірден ойларыңыздағы сөздерді шығару үшін арналған не болады, PDF болады. Ол нәрсені жасап бітіре алмай жатырмын. Соны аударып жатырғандықтан кішкене кешігіп жатыр. Бірақ зато ертең өздеріңізбен өздеріңіз жаңағыдай мен сіздерге былай жазып қоямын. Мен мектепке бара жатырмын деп, немесе мен кеше мектепке бардым деп, сосын сіздер артынан тексересіздер, оны қалай аударылғанын. Солай сіздер миларыңызға бірден ағылшын тіліне сөйлеуге деген дағдыларыңызды дамытсаңыздар болады. Жалпы негізі бұл үлкен нәрсе емес. Біз кеше 3 нәрсені құрастырдық. Past simple-да, present simple-да, future simple-да 3 сөйлемді құрастыра алады екенбіз. Болымды сөйлем, болымсыз сөйлем және сұраулы сөйлемдер сияқты. Давайте мен бір-екі сөйлем айтып жіберейін, сіздер соған сөйлем құрастырсаңыздар. Жақсы ма? Ауыз айта берейік. Былай істейікші. Сен ертең торт пісіресің ба? Деп қалай айтамыз? Сен ертең торт пісіресің ба? Will you be covered? She cooked бола ма? She cooked. Ертең. Will it? Bake a cake, иә? Соң етістік. Bake a cake. Tomorrow ба? Или yesterday болады. Tomorrow болады. Бізде ертең деп айтқан екен, жақсы ма? Tomorrow болады. Сонда, міне, біз енді наған қарайтын болсақ, мынандай сөйлем бізде пайда болады. Так, получается, бізге міндетті түрде не керек? Болашақтағы нәрсе керек. Болашақ, одан кейін сұраулы. Значит, will, сен, you, лафтың орнына етісіп қоямын, cook, ой, bake. Will you bake a cake деген сияқты келеді. Will you bake a cake? Тағы сол сияқты қарастырайық. Давай намен жұмыс істейміз. Келесі нәрсе, айтыңызшы, былай айтайықшы. Сен бұрында домбыра тартқансың ба? Тартқансың ба? Сен бұрында домбыра тартқансың ба? Енді қарайық. Have you ever played домбыра? Дұрыс. Did болады, потому что болашақ өткен шақта болған, дұрыс па? Did өткен шақта болған үшін. Значит, бізге did керек. Потом ары қарай бізге не керек? Did you болады, потому что ол сен деп тұр, иә? Did you, мына жерде played болады, иә? Play.
Жақсы ма? Play. Содан кейін инструмент ойнаған кезде әрқашанда инструменттің алдына the деген сөз артикль қолданамыз. Кеше артикль туралы проблема болмайды ғой. Сонда did you play домбыра? Иә? Did you play домбыра? Деген сияқты келтіреді екенбіз. Түсіндіре алдың ба? Келесі. Yeah. Айтайықшы, сен күнде кітап оқисың ба? Present simple и сұраулы. Do you read a Do, book? Read a do book you read book every day? every day? Дұрыс. Келесі енді мен үшеуіне де сұрақ қойып көрдім. Келесі енді былай айтайықшы, мен күнде шашлык жемеймін. Present simple да, негативте. I I eat. don't eat I don't shashlik eat every day. shashlik no. Every day. Я, I don't. Nerede? I don't болады. Сосын eat, я? Nerede? Eat. Оны. Yeah. By the way, in English, шашлик дегенді біз кебаб деп айтамыз. Шетелде ондай кебаб деп айтады, жақсы ма? So, не болады сонда? I don't eat шашлик every day. Енді былай айтайықшы. Ерлан ағай мен Айбек ағай бұрында жыртыны өткізбеген. Өткізу дегеніміз, яғни conduct деген етістік бар бізде. Қазір айтам. Conduct деген етістік бар. Өткізу деген сөз. Мысалға, өткен шақта негативте жасаймыз. Міне. Өткен шақ негативте жасаймыз. Ерлан ағай мен Айбек ағай бұрында жыртын өткізбеген. Кеттік. Сұрау сөйлем ба? Я, жоқ. Өткізбеген, негативте. Қараңыздар, past simple'да, өткен шақта және болымсыз сөйлемді. Давай тестик. Бізге бірінші subject керек. Дұрыс па? Subject керек. Subject бізде не? Айбек ағай and Ағай. Иә. Ерлан ағай. Айбек ағай and Бек Ерлан. ағай and Ерлан ағай. Ага. Енді бізге не керек? Didn't. Ага, didn't, потому что неге? Didn't contact. Жырды. Я жыртты. Көрдіңіздер ма? Мына жерде қате кетті. Контакт бит жазылады. Сонда, получается, біздің түсінуіміз бойынша, бізге уже примерно мына нәрсені естіген түсіріп аласыздар, так сөйлеп кете бересіздер. Келесі тағы бар неге? Бәріміз чатқа жазайық. Группа. Бәріміз чатқа жазамыз. Тексерейін. Қазір барлықтарыңызды жеке-жеке қарастырамыз. Жалпы мен мынаны Бізге бүйтіп... жеке, иә? Жоқ, осы группаға, чатқа, общийға жібере беріңіз. Окей. Жалғастырайық. Мен енді бүйтіп ящикке көрсеткен кезде сол ящиктің несін салыңыздар, структурасын салыңыздар. Келесі. Бұрында ата бабамыз, ата баба дегенді не деп айтамыз? Жаңа сөз үйренейік. Мен группаға жаздым. Ancestors. Ancestors деп жазылады. Ancestor деген ата бабамыз. Бұрында біздің ата бабамыз жазда жайлауға, қыста қыстауда өмір сүрген. Кеттік. Осыны қалай айтамыз? Бұрында біздің ата бабамыз жазда жайлауда, қыста қыстауда өмір сүрген. Past simple болымды. Бізге болымдыны керек. Өмір сүру білеміз. Lived, иә. Қыстау деген сөздерді аудармай қойсаңдар болады, потому что ол сөзде бар. Жаз деген сөз summer, қыс деген сөз winter. Кеттік. Ата бабамыз бұрында жазда жайлауда, қыста қыстауда өмір сүрген. Так. Мен дауысым естіліп тұрған, мына что-то ойланып қалдым ғой. Ешкім жазбаған. Okay. In the past, our ancestors lived in қыстау
during winter, in summer. Так, давайте мына жерде шаттық қараңызшы, мына жерде кішкене сізде сөйлем структурасы азайып шашылып кеткен. Мына our ancestor бірінші тұру керек. Lived in қыстау, in winter. Көрдіңіз ба? Қайда бірінші тұрады, одан кейін қашан? Я, in winter деп жаза беріңіз. Жайлау, in summer. Қарайық. Давайте бәріміз қараймыз. Сөйлем қарастырам. Получается, бізге не керек? Мына жерге subject керек. Одан кейін етістіктің ing формасы керек, өткен шақта. Так, қарайық. Экран көрініп тұр, сіздерге? Our ancestors lived, in қыстау, in winter. Қараңыздар. Subject тұр, етістік тұр, қайда тұр, қашан тұр, дұрыс па? And қайталауын қажет жоқ. And дейміз да. In жайлау. In не болады? In summer болады. Жақсы ма? Түсіндіре алдым ба? Расылдікі дұрыс. Так, получается, достар, сіздерге андай жаңа сөздер келіп қалса, мейлерін шатастырмаңыздар. Просто так, in деген нәрсені қолдана беріңіздер. Андай қиын нәрсе болып қалды, қазақтағы нәрселерді мен қалай ағылшын тіліне жеткізейін деген нәрсені уайымдамаңыздар. Кет сол сияқты. Келесі нәрсе. Бедедек, біздің бабаларымыз, тоже аталарымыз, ancestors, біздің аталарымыз қолданған қымызды денсаулық үшін. Қымызды денсаулық үшін қолданған. Қолдану бізде use. Өткен шықты use болады. Біздің ата-бабамыз қолданған қымызды денсаулық үшін. Үшін for health. Our ancestor used қымыз for health, Келесі, our ancestor used, with емес. Жазып қойдым, нәрге use. Use. Қымыз for health. Good. Others, қалғандарымыз қайдамыз? Абылайхан қайда? Ақжүніс қайда? Ақжүніс кәні? Ақжүніс? Good. Мәди қайда? Маржан қайда? Жақсы. Good. Next one. Қолданған деген бізде use деген, Келесі. Өсіру дегеніміз бізде grow болады. Окей? Өсіру, бірдеңені өсіру деген нәрсені қолданайық. Бүйтіп айтайық. Бірдеңе өсіруі. Алма ағашы 3 жыл бойы өседі. 3 жыл бойы өседі. Это уже present simple, потому что ол өмірде всегда болып жатқан әрекеттерге біз present simple қолданамыз. 3 жыл бойы өседі, одан кейін барып жеміс береді. Яғни біріншісінде бізде grow қолданамыз. Жеміс береді деген кезде біз естіп көрейікші. Кім қалай естеткен? Нәре просто креатив керек. Қазір бірер жазатыр. Sure. Аяғым көте дұрыс. Қалғандарымыз талдай, осыны. Міне, apple tree grows, өседі. For 3 years, 3 жыл бойына өседі. 3 жыл бойы өседі. For дегеніміз бойы деген сөз ағылшын тілінде. Then gives a fruit, Just fruit болады, дұрыс. Қарайық, Ақмаржан, сізде кішкене grow деген нәрсе етістік болу керек ғой, есіңізде ма? Зат есімнің қасында міндетті түрде subjectның қасында етістік тұрады. Ең бірінші нәрсе осы. Одан кейін бар қалғандар тұрады, жақсы ма? Ата сіз қазақтың несіне кіріп кетті. Қазақша структура кетіп қалды. Яғни біз соңына етістікті қоятын сияқты. Good, others, мынаушы. Бүйтіп айтайық. Apple емес, енді басқа нелерді. Әркім әртүрлі жеміс жасыншы, қандай жеміс береді кім? Мысалға pear дейді не, бізде бар. Pear деп аталады. Бұл бізде не? Pear деген не бізде? Қандай жеміс? Груша. Груша. Дұрыс. Вау, шаттықтығы өте керемет.
Мына жерде біреу gives a fruit деді, кейбіреу bear a fruit деді. Бізде осы екі вариант бар. Bear a fruit дегеніміз жемістеу деген мағынаны білдіреді екен. Мына шаттықтың реально күшті шыққан. Берде then only дегеніміз не болып тұр? Одан кейін ғана деген нәрсе қолданып тұр. Жалпы осы есімізге бір түсіріп алдық. Қалай істеген? Coconut grows on tree, but it's brown outside and white inside, yeah? Good? Аха, perfect. Жалпы түсінікті, біздің кешегі есімізге түсірген нәрселеріміз. Мыналардың барлығы түсінікті, қалай сөйлем құрастыратынымыз. Guys, Yeah, түсінікті. Жақсы, келесі нәрсе. Бұл бізге керек емес, өткенде кешегі нәрсе. Бүгін енді давайте кішкене ребу шешейік. Енді бастаймыз. Мынау бізде біріншісі не? What is that? Bread. Bread. So we Brush. pick out three things. Brush. This is brush. Brush. What is brush? What is Brush. brush? Тазалау, тіс тазалау. Тіс тазалау. Or тағы бірдеңесі Щеткама. шаш тарау деген келеді, тоже жақсы ма? Brush a hair деп айтады. Good. Next one. What is that? Candy. Carrot. Carrots. Candy Oh, шығады ғой. candy. What is candy? Candy, кәмпит. Дұрыс. Келесі. Блок ба? Learn ба? Дұрыс айтасыз. Learn. Learn. Жоқ, тоқта тұрыңыз. Мынау lock. Жоқ келмейді, иә. Look. Қалай? Ocean. Look емес онда. Yeah. Дұрыс. Oh. Ocean. Мынау кетті. Ocean. Ocean. What is ocean? Теңіз ба? Мұхит, Теңіз? иә? Мұхит. Мұхит. Ой. Неге нәрде ш деген дауыс беріп тұр? Неге с болса да, си болса да? Ол Неге? сондай оқыды. Олай оқылады емес па? Ана өткен жолы си үш түрлі оқылатын беді бізде. Иә, бірақ Латынға бұған қатысы жоқ бұл. Қазір мен сіздерге түсіндірем. Байқадыңыздар ма, мына си әрпінен кейін екі дауысты келіп тұр ғой. Яғни әріптері. Яғни екі дауысты келетін болса, си әрпінен кейін ол ш деген дыбыс береді. Мысалға, андай сөз бар, species деген сөз бар. Species деген сөз бар. Species дегеніміз түрлері деген сөз. Мысалға, animal species, яғни жануарлар түрлері. Species дегеніміз неге ш деген дыбыс беріп жатыр десеңіздер, потому что бұның қасында екі дауысты дыбыс болған кезде. Түсіндіре алдың ба? Иә. Ал өткендегі неге ш деген дыбыс беріп жатыр, ол просто мына екі әріптің қосындысынан ш деген дыбыс береді. Жақсы ма? S потом H дегеннің. Иә, не всегда екі өзі осы machine деген сөзде ғана бар, қалғандарында жоқ. Жақсы ма? Келесі. What is that? Movie? Бұл не? Білмеймін, бірақ movie сияқты. Бұны mole деп айтады. Mole деп айтады. Mole дегеніміз жоқ. мынау бұрында естерінде мынандай бір мультфильм бар еді ғой. Ана бір осындай бір мындай бар. Ой, mole animal. Mole бүйтіп жазылады екен. Мен өзім де білмейді екенмін. Міне андай Төртішқан. шыққан. Бір осындай мультфильм бар еді ғой. Бұрында кішкентай кезде көретін. Иә, сонда mole деп айтылады, бірақ бұл movie болып кетеді. Келесі, мынау не? Спыртқын қалай айтады? Мопер дей ма? Ол моп дегеніміз пол сүрту, иә? Браш емес пе екен? Көрек браш болатын болса. Браш болатын болса. Значит, бір қалды. Значит, дұрыс. Браш болады. Значит, бізде не болады? Bread болады, иә? Bread. Bread емес, bread. Бұл не? Person. Pure. Нан емес па? Иә. Pear болды. Бірге айтайықшы, кеттік pear. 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 Значит, бұл Pear. person болды. Person деген не бізде? Person. Адам. Дұрыс кеттік. Келесі нәрсе. Человек. Мынау не бізде? Cake. Значит, бізде cake болса не болады? Кейс. Case. Значит, тағы бір түрі бар. Окей. Тағы бір түрі бар. Cupcake. Или...
Тағы бір түрі бар. Бізде мына Алдында бір айтып аласыз. естеріңде ма? Бұдан Бізде басыла ма? шоколад бар ғой. Bir. Мен сіздерге қазір көрсетемін. Бір шоколад бар. Bounty desin. Мынандай шоколад бар. Мынандай шоколад бар, білесіздер ма? Чокопай. Пай. Неге пай дегеніміз, бұл чокопай дегеніміз не екенін білесіздер ма? Бұл тоже не деген мағына білдіреді? Шоколадный Не шоколад, а прям булочка. пирог деген мағына білдіреді. Пирог. Иә, булочка, пирог. Spicy. Пай, мына қоссақ не болады? Қалай оқылады? Пай. Пай, Пис. пай. Пиц. Бұл не пис деген? Кусочек. Дұрыс. Дұрыс. Значит, мына жерге қараңдар да. Мына жерде, ой, мынау қазақша жазып қойыпты ғой, штук деп. Бізге штук деген керек емес, бізге ағылшынша жазған керек. In English десеңізші. In English керек, иә. Негізі ше, сырттарына қарасын, заттардың көп нәрсе көрсем болады. Міне, жазып қойған мына жерде. Міне көрдіңдер ма? Pieces деп жазып қойған. Packs дегенде жазып қойыпты енді, бірақ piece, pack деген мағынаны білдіреді, жақсы ма? Piece дегеніміз бізде не екен? Piece дегеніміз бізде штук. Иә, piece осылай қалады. Pies емес, басқаша емес. Келесі. Мынау не? Кей. Кик. Кей бола ма? Мынаны кей деп оқымаңдар ешқашан. Мынаны кей деп оқымаңдар. Қалай оқимыз? Кей. Key. Сода Turkey. Не болады тілдерде бұл? Turkey. Turkey. Түркия. Бұл не? Турция ма? Жоқ. Енді. Күркетауық. Көркетауық, иә. Былай біздің жейтін неміз ой, Нұрки емес. Turkey, иә, бізге. Міне мынандай нәрсе. Түркияде осылай айтады, бірақ Түркие болып жүр ғой қазір бұл. Өзгертіп тастады өзін. Сол үшін ғой өзерткені. Иә. Келесі. Фузу. Қалай болады сонда? Мынау не? Қалай? Ear. Дұрыс, earсында. Footwear. Footwear. Wear. Мынаны уй деп. Footwear. Footwear. Қараңдар. Wear. Құлақ деген қалай? Ear. Foot. Міне, ear. Ear. Аяқ аптысы. Аяқ. Аяқ Where? бірдеңе. Мына кию деген сөз ғой. Аяқ киім деген сияқты. Footwear. Аяқ киім. Footwear. Окей? Double Y мен болады, иә. Жоқ, double Y емес. Фузу хват. Ear. Жоқ. Все. Аха. Кен айтайықшы footwear. Footwear. Келесі. Онан кейінгі price болып тұр. Price. Price. Баға. Дұрыс. Ценник. Баға. Catapult. Мысықпан дағы? Я cat. Catapult. Catapult. Ол не? Қазір көрсем. Катапульт деген ататын ғой. Оружие. Иә. Орта ғасырлық. Мынандай. Иә, мынандай затты катапульт деп айтсақ болады. Бұл үлкен түрі ғой. Мынау қол, адамның кішкентай қолдағы нәрсе. Ол есептелінеді. Рогатка бар ма? Жақсы айырымыз. Иә, оны да өшірім. Рахмет. Катапульт дегеніміз, яғни бізде бұл не екен? Ракетка ғой. Жақсы ма? Сосын? Караван. Караван. Жақсы, Caravan. келесі. Караван. Келесі, guys. Бізде бұл не деп айтамыз? Бус, бас. Ребус. Ребас. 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 Келесі. Ребас. Beer. Bear. Қараңдар, екі нәрсе бар. Егер сендер beer деп оқитын болсаңдар, ол бізде не болып келеді, білесіңдер ма? Ол бізде пиво болып келеді. Аю. Пиво болып кетеді. Bear деп айту керек. Міне, Beer. bear. Қайтайықшы, bear. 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 Келесі. Bear. Rice. Не бізде? Күріш па? Дұрыс. Monkey. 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 Нет, маймыл ма? Маймыл ғой. Дәліз, келесі. Vacation. Vacation. Bucket. Bucket Anders. Vacation, иә? Vacation деген не бізде? Отпуск. Вакансия ма?
Дұрыс, жоқ, отпуск. А, Отпуск. отпуск. Франция бізде vacancy деп айтылады. Мен сіздерге қазір А, көрсетейін. Міне vacation. vacancy, міне vacancy, окей? Vacancy былай жазылады. Жақсы ма? Аха. Vacancy. Келесі. Carrot. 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 Мынау родтың Carrot. өзінің мағынасы бар. Род дегеніміз шіру деген мағынаны береді, жақсы ма? Шіру. Мгм. Carrot. Род дегеніміз шіру деген мағына береді. Келесі. Carrot деген не болсын? Carrot дегеніміз Қоян сабыз. дегені? А, Сабыз. жоқ. carrot. Сабыз. Сабыз. Rabbit дегені қоян. Иә, rabbit дегеніміз қоян. Келесі. Мынау басқаны берсем Caramel. ба? Иә, caramel. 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 Келесі. Bedroom. Bedroom. Дұрыс. Elephant. Elephant. Бұл ant. Ant деген не? Құмырсқа ма? Дұрыс. Құмырсқа. Келесі. Ant. Hurt. Herd. Heart. Hard болады. Herd. Қалай келді? Hard. Қалай келді? Х келді. Сол H деген ба? келді. Ear келді, иә? Ear келді. Иә. Ear келді. Heart. И art келді, иә? Hard болады. Кетіп айтайықшы. Heart. Содан кейін бұл back. Иә. Cabbage болады ғой да. Cabbage. Кабачок. Cabbage. Так, cabbage Cabbage. деген не бізде? Cabbage. Cabbage. Ну, Неме прикол ба? айтайын ба? Өсімдік па? Анау не рататуйда жасайтын тамақ емес. Капуста. Иә, капуста. А, Рататуйда ой, ол. ол Cabbage. емес екен ғой, иә. Міне, капуста. Ну, прикол айтайын ба? Оказывается, Елизавета вторая бар ғой? Не бар ғой? Елизавета вторая бар ғой? Кім? Аты кім еді? Біздегі не? Британияның несі? Бұрынғы императрицасы. Соны Который күйеуі. недавно қайтыс болған ба? Ау? Который недавно қайтыс болған. Иә. Оказывается, соны күйеуі не деп айтқан екен? Cabbage деп еркелеткен екен. Прикинь. Сонымен? Келесі? Voice. Voice. Не бізде? Голос. Дұрыс. Perfect. Жалпы осы. Енді мен өткенде маған сұрақ қойылды, жауап беріп үлгермедім. Бүгін осы сұрақтың жауабын айтайын деп жатырмын. Бізде артикль мен en артиклдің айырмашылығы не дейді? Адамдар түсінбейді. Жалпы андай нәрсе бар. Бері ертегі керек. Дауысты ғой. Бастамасы эй болса ән болады деген сияқты ма? Сол емес. Ол мына екеуінің айырмашылығы. Сөйлемнің ортасында қолдануын сұрадық та өткенде. Қолдануы бар еді ғой, иә. Мынау Бірінші әрпіне қарайды ғой. бұл бізге қатысты емес. Бұл не екеуіне ғана қатысты. Мысалға бүйтем. Давай сіздерге сұрақ қояйыншы. Мен бүйтіп айтам. Give me the pen деп айтам. Give me a pen деп айтам. Give, мынау американский акцентте give me деп айтады. Негізі көп адамдардың кесірінен, адамдар осы қосылып кеткеннің кесірінен адамдар түсінбей айтады. Give me дегенді қысқартып give me деп айтады. Яғни олар сізге give me деп тұрмайды, иә? Give me деп айтады. Give me деген Z былай емес па? Z десе андай конкретно бір ручканы көрсетіп тұр, а десе общий понимание ручканы көрсетіп тұр. Точно. Иә, мысалға былай. Мен айтамын да, Расул маған ручка берші десем, иә, ручка берші. Мысалы, give me a pen десем, сіз ойланасыз да, аха, любой ручканы бере саласың да, любой ручка. Мен сізге айтсам, Расул, give me the pen десем, значит, мен де, мен тыңдап тұрған Расул да біледі, екеуміз қандай пен екенін. Біз екеуміз де түсініп тұрмыз, қандай ручка екенін. Бұл жердегі маңызды зат, Z деген артиклді қойған кезде, сіздердің миларыңызда дайын тұрады. Бұл Z деген артикль қойған кезде, айтып атқан адамда, дұрыс па? И естіп атқан адамда біледі, о чем идет речь. Сол туралы. Яғни екеуінің де ойында тұрған нәрсе бір зат. А мына жерде любой. Any дегеніміз любой деген сөз. Түсіндіре алдым ба? Иә. Мысалға, давайте оқиық. Маған Зарина оқып бересіз бе барлығын? Зарина жоқ қой. Зарина бар еді жаңа. Шығып кетті ма? Давайте Абылайхан оқысыншы, что-то андай
Үндемей отыр. Абайхан. Эблей. Эблей. Мынау. Маған сұрақ қойып жатсыздар ма? Я оқып беріңізші мынаны. Мен сұрақ бердім. Так. Абылайхан оқи алмайсыз, иә? For example, шықпай қалдым. Мгм. Жақсы, келесі Гүлназ. Гүлназ оқып беріңізші өтініш. Let's For clean example, the let's. tree. Which tree? The tree on the corner of 10th and Smith. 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 Окей. Мына жерде жатыр. Let's climb дейді. Climb деген не бізде? Өрмелейік деп жатыр, иә? Кеттік өрмелейік Иә. табылға. Ағашқа өрмелейік. Мына Ағаш. жерде бұл ағаш tree, иә? Кеттік любой ағашқа өрмелейік. Айтады, қандай ағаш дейді? Қайсы ағаш? Which tree? The tree. Тот самый ағаш. On the corner дегеніміз бұрышында. 10-шы стриттің және Смит пен 10-шы стриттің бұрышындағы ағашқа дейді. Окей? Мынау Смит дейтін көше болса, мынау Тенс көше болса, осының ортасындағы тұрған ағашқа өрмелейік дейді. Түсіндіре алдым ба? A-tree мен Z-treeдің айырмашылығын. Good. Онда Иә. келесі бүйтейік. Мен енді жеке-жеке сұраймын. Кім бар, кім жоқ екен? Ақжүніс кеттік, біріншісін оқимыз полностью. Қайсы ұнаған қоясыз ба, Z қоясыз ба өзіңіз? Ақжүніс. Мен оқишы. Жақсы. Кеттік. Жасыл кеттік. Oh, brilliant. I saw I saw the dog in the park yesterday. The dog was very. Или басында A болады, сосын Z болады екіншісінде Аха. айтылған кезде. Мен шатасып кеттім, өйткені басында нетті де, сосын оны контекстте болғаннан кейін бірінші сөйлемде, сосын уже Z деген кетеді. Дұрыс. Сонда бірінші келген кезде, бірінші дескен кезде біз қоямыз, иә? Yeah. Так, Расыл екіншісін оқысын. Көрмей тұр. Can you pass me a salt, please? The salt, please. Немеға тұз көрсетіп тұрған шығар. Солай емес па? Негізі, иә. Бұл жерде екі ақ вариант болады. Ештеңе қоймайсыз. Жақсы ма? Иә. Қоясыз. Понятно. Неге деген сұраққа жауап беретін болсақ, біз ешқашан en артиклін саналмайтын заттарға алына қоймаймыз. Саналмайтын зат дегеніміз бізде ағылшын тілінде сондай нәрсе бар. Саналады, саналмайды деген зат бар. До этого естігенсіз бе? Қант, рис, тұз сондайлар ғой. Саналмайды, иә. Өйткені олар өте майдалықтар көп болған үшін саналмайды. Мен сіздерге жіберемін осыны. Бір айтқан кезде бұл жерде деп айта алмаймыз. Бұл жерде can you pass me salt деп айтасыз, немесе тот самый солтты берші деген сияқты мағынада. Жақсы ма? Жақсы. Pass me деген не? Pass me, бері жерші деген сияқты ғой. Бері жерші. Қол жалғап жерші деген сияқты. Дәріс. Келесі бізде Маржан. Маржан үшіншісін оқиықшы. Көрмей қалды. My sister bought a new phone last week. Болады. Дұрыс. Не үшін? Себебі жаңа телефон деп айтып тұр. Дұрыс. Келесі бізге сөйлес. Так, айтады. Так, Сая. Сая. Ау. Кеттік. Төртіншісі. Мына жаққа шығара берген емес пе? Кеттік. Төртіншісі. Менде свет ұстамай жатыр. Көрінбей тұр. Все. Төрт па? Төрт.
Мен оқысам бола ма? Жақсы, Ғалымжан, кеттік. I need I need I need оқисың ба Сая? I need an umbrella, it's raining. Raining. Аха, неге N N? бола ма? Я неге N? Дұрыс. Бірақ неге? Umbrella болған үшін. Неге емес? алдында дауыс дауысты. Маған керек деп тұр ғой. Мне нужно. кез Алдында келген дауысты сажатор дыбыс бола болып береді. тұр, содан кейін барып Дұрыс. N болып тұр. N болғаны сол үшін, я E болмағаны. Бірақ маған кез келген не керек? Я umbrella керек, потому что уже жауып жатыр, иә? Жақсы ма? Все хорошо. Келесі, Ғалымжан, 5 оқыңызшы. We went to a museum that opened last month. Аха. Неге бірге E? Мен алдыңғайда Мхм. жоқ, біз Біз бардық, иә? кез келген музей